Йо-хо, барлықтарыңа ассалаумағалейкум, достар. Сендермен бүгін мен Зеп. Біз бүгінгі видеороликте Roblox ойнайтын боламыз. Айтпақшы, сіздермен бірге мен Зеп. Біз бүгінгі видеороликте Roblox ойнайтын боламыз. Robloxта біз түрмеден қашатын боламыз. Егер де дайын болсаңыздар, видеоны көп созбай, каналға тіркеліп, лайкты басып, колокольчикті ұрып қойыңыздар. Ендеше біз кеттік. Және біз мына жерде легкий деген таңдаймыз, себебі біз әлі мүлдем өткен жоқпыз. От первого, от третьего лица дейді. Маған қайсысы удобно десеңіздер, маған мынау от третьего лица маған ыңғайлы, себебі арт жақтан қарап тұрамыз, сол ыңғайлы секілді көрініп тұр. О, міне. Біз міне кірдік ойынға. Бұл жерде жан жақта адамдар бар. Міне адамдарды, бұлар да қашпақшы секілді. Сол себепті біз бірінші мына жерге кіру керек екен, менің ойымша. О, давай кіріп кетейік. Бізде, о, той тұр. О, міне мынау бізде, в общем, полиция, охрана десек те болады, в общем, сондай. Біз осы жерден шығып кетуіміз керек. Ал шығып көрейік, енді құлап кетпесем болды. Ой, ұрамыз. О, тиын, тиын. Тиындардың бәрін алып алайық. О, былай қарай кетуіміз керек. Аны ашу керек. Ұрып ашады екенбіз. Вау, негізі зор істелінген екен. Кәне істеп көрейік тағы да. В общем, мына жерде біз андай секіріп-секіріп өтуіміз керек секілді. Опа. Опа, опа. О, нормально. Керемет өтіп жатырық. Әзірге бәрі жақсы. Бәрі нормально әзірге. О, давай да өтіп кетейік. Мына жерде мына кнопканы басу керек секілді. Кәне басып жіберейік. О, бізде мынау ашылды. Осы жерге бару керек секілді. О, сәл қалдым, достар. Негізі нормально өтіп жатырмын. Аба! Ну нахер. Ойбай, ұтылып қалдым, болмады. Басынан секірейік, ойбай. Давай. Ух, әрең-әрең шығып жатырмын, достар. Құлайын, құлайын деп қалып жатырмын өзі. Не болып жатқанын түсінбей жатырмын. О, мына жерде бір бәле керек деп тұр. А, міне. Бізге мынаны алу керек та, и сонымен мынаны ашу керек болып тұр. Давай, давай. Қалай ашады бұны? О, сындырдық. Керемет, кеттік. О, асты қарай түстік мына люктан. И біз мына тиындардың бәрін жинап алайық. Қазір тиынға бір нәрсе істеуге болатын секілді. Тез тез тиындардың бәрін жинап аламыз. Әрі қарай, о, мына жерде бізде полиция маған қарап тұр. Мен қорқып тұрмын, достар. О, арт қараған кезде дайындалып тұрайық. Ойбай, ойбай, мені көрді, көрді, көрді. Мынау точно мені көрді. Ойбай, менің артымнан жүгіріп жатыр, достар. А, кнопканы басу керек еді негізі, мен білуімше. Ойбай. Қашты, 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 қашты. Оба! Үлгердім, достар. Мә, ал, не істей аласың ал? Ештеңе істей алмайды. Біз былай қарай дальше жүре берейік. Короче, негізі менің дұрыс істемедім негізі. Мен мына кнопканы басуым керек еді, сол кезде ана люк ашылатын еді, мен сол жаққа қарай баратын едім. Бірақ әзірге дұрыс істемедік. Қазір полиция алыстап кетсін. Біз сол уақытты пайдаланып мынаны басамыз да. И қайттан ораламыз, давай. Бастым. О, мені көрді, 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 көрді. Қашты, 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 қашты. Ұстама, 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 ұстама. Үлгереміз, үлгереміз, үлгереміз. Жете алмайды, жете алмайды, жете алмайды. Тиынды алмай ақ. Ай! Ұтылып қалдым, болмады, достар. Енді енді білеміз не істеу керектігін. Полицияның мына жерге өтіп кеткенін күтеміз де, сол арқылы ана кнопканы басып, и ана жақтан секіріп қашатын боламыз. Сәл күте тұрайық. Сәл деп күте тұрайық, енді басуға болады. Ойбай, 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 ойбай. Ойбай, баса алмай қалдым, баса алмай қалдым, үлгермей қалдым. Үлгермей қалдым қайттан. Ой, менің артымнан қалмай ма не мынау? Достар, мынау әділетсіздік, мынау. Менің артымнан жетіп алайын деп жатыр мынау. Ойбай, баса алмадым. Достар, ұстап алды мені қайттан. Қайттан көрейік қазір. Былай қарай өтіп кетсін. Тағы бір шанс пайдаланып көрейік. Мынау чё-то қиын сияқты. Күту керек. Анау бұрышқа дейін барғанша күтейік бұл жол. Содан кейін соны уақытты пайдаланып біз, ойбай, ойбай, өтіп кет, өтіп кет. Жүр, жүр, жүр. Ойбай, давай, кет, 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 достар. В общем, мынаны басу керекпіз. Бассай, ай! А, менде ключ болғандықтан шығар, достар. Мына ключ қалай алып тастауға болады? О, болды. Енді басуға болатын секілді. Мен бағанадан бері неге баса алмай жатырмын десем, мынау қолымда ключ тұр екен ғой. Соны алып тастап енді басып көрейік, қазір кетсін. Күтейік ана жаққа қарай кеткенін. Тұр, әлі ерте, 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 ерте. Бір, екі, үш, кеттік. Давай, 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 давай. Ойбай, неге ашылмай жатыр, мен, достар, түсінбей жатырмын. Вообще мүлдем түсінбей жатырмын. Не болып жатқанын мүлдем түсінбей жатырмын. Мен вообще түсінбей жатырмын не болып жатқанын. Қазір қайтадан шығып көрейік. Достар, мен есімнен мүлдем шығып кетіпті. Бір-ақ рет бассақ жетеді екен. Мен ойладым, каждый ұтылған сайын басу керек деп, бірақ мүлдем ондай емес екен. Мен ойлағандай емес екен. Опа, абайлап, абайлап өтейік. Оба, ойбай. Ей, ұят болды, ұят болып қалды, ұят болып қалды, достар, ұят болып қалды. Негізі мына мышканың чувствительності көп екен негізі, соны азайтпасақ келесі жолы. Енді асықпаймыз, достар, қараңыздар. Енді асықпаймыз. Оба, енді асықпау керек. Енді жайменен тек жай ғана жүріп, жүріп. Оба, оба, жеттік, достар. Наконец-то жеттік. Енді тек осы люктан шығамыз. Болды, түсіндім, достар. Түсіндім, түсіндім. Енді түсінген болады. Мынаны, ойбай, ключпен. Ключпен сындыру керек. Аштым. Ключпен аштым енді. Енді қай жаққа қарай барамыз? Жерде чё-то мына туалет па? А, туалет екен бұл. Не бар екен? Ештеңе жоқ. Мынау не мынау? О, тиын. О, мынау лопата. Тиын. Басқаларда не бар? Көріп шығайық қане. Ойбай, сасып жатыр, достар. Достар, сасып жатыр мына жер. О, мына жерде вообще көп тиын берді бізге. Жақсы болды, қазір тиынды пайдаланамыз. Мына лопатаны аламыз, қазір жерді қазамыз. О, таза түрмеден қазып жатырмық, достар. Мә, мына жерде лава бар ма сонда? Керемет, лава бар екен. Тез өтіп кетейік мына жерді. Кәнекей, тез тез паркур етіп, дан дан дан, тез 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 өтіп өтіп, мықты мықты ойнап. Ойбай, түсіп қалмаса болды әйтеуір. Ой, сәл қалдым, достар, өліп қалуға. Мә, құрттай қалдым өліп қалуға. Жақсы болды өлмегенім. О, мына жерден тиындарды жинап жинап алайық. Егер не істеу керек мен білмеймін, бірақ. Ойбай, достар, ұят болды, ұят болды. Енді қайтадан өтіп көрейік. Енді өлмейтін шығармын деп ойлаймын енді. Ойбай, мына жерде шарлар өтіп жатыр. Бізге былай қарай бару керек секілді. Былай қарай барайық, достар. О, мына жерден тастар домалап жатыр. Домалап өте салысымен сразу жүгіріп осы жерге барып тұрып қалу керек сияқты. О, міне тас келе жатыр. Ойбай, не болды? Давай, давай, өтіп кетейік, өтіп кетейік. О, өттік. О, мына жерде саты бар екен. Кәнекей, сатыға отырып алайық та. О, мына жерден тиындарды алып алып алайық. О, мына жерде қараңыздар, достар. А, не мынау? Бұл жер охраннигі ма сонда бұл? Тығыла тұрайық әзірге. Былай қарай өтіп кетсін. Біз әзірге дайындала тұрайық. О, өтіп кеткен сияқты. Мен не істеу керектігін білмеймін дәл қазір. Былай қарай қашайық, достар. Мен не істеу керектігін дым түсініп отқан жоқпын. Бірінші тиындарды теріп алайық, достар. Былай қарай жүгіру керек сияқты. О, бас дейді бізге. Бастым, достар, болмай жатыр, тұра тұрың. Қайтадан көрейік, өтіп. Жерден жүгіріп барамыз да қазір. Мынаны бас деп тұр, бас, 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 басамыз, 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 басамыз. Мә, ұстап алды, достар, болмады. Басам, басам. Сәл былай қарай жүрсін. О, қай жаққа қарай жүреді екен қазір? О, артқа қарай жүрді. Осымен пайдаланып жүгіреміз. Бір бәле ашылған сияқты мынаны басқан кезде. Басып қойдым ба мен бұны? Басып жатырмын, басып жатырмын, достар. А, ключпен ба не? А, или мен басып қойдым, по-моему. Енді бұл не ашатын, маған қызық болып тұр. А, ворота ашылады екен. Былай қарай кел, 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 кел. Оба, өтіп кетейік, өтіп кетейік, достар, өтіп кетейік. Оба, өттік, өттік. О, болды. Бізге ешнәрсе дей алмайды енді. Біз өтіп кеттік. О, мына тиындарды алып алайық. О, керемет. О, вообще керемет. Енді әрең деп секіреміз де, тағы да секіреміз. Өтіп кетеміз де, былай қарай тағы секіреміз. Мына тиындарды алып аламыз. Аямаймыз мына тиындардың бәрін. Не қылар дейсің, жерде шіріп жатқанша біз пайдаланбаймыз. Тиындардың бәрін ұстап ұстап аламыз да. О, мына даланы көрдіңіздер ме, достар? Өте керемет дала екен. Ендеше былай қарай кетейік. О, мынаны бас деп тұр бізге. Не болды сонымен? Бастым, не болды сонда? Бір бәле істеу. А, а, все, түсіндім, болды. Мынаны басу керек екен бізге. Қазір төбеге қарай шығатын секілдіміз. Төбеде не бар екен, маған қызық болып тұр. О, қайтадан түрменің бетіне қарай шықтық. Вау. Мына жерде не бар? Мынау не? Мусорный ящик. Мына жерден шыға алмаймыз, өкінішке орай. Мынау бұл жақтан да шыға алмаймыз. Бұл жерде бізге соған қарағанда энергетик ішу керек сияқты. О, тиын бізге керек болады. О, мынаны басып жіберейік. О, бізге энергетик берді. Барып ішіп алдық. О, енді мына жерден жүгіріп өту керек сияқты. Вау, ойбай, керемет, не деген жылдаммын мен. Достар, көріп тұрсыздар ма, не деген жылдам. Ойбай, достар. Ұят болып қалды, достар. Ұят болып қалды, қайтадан көрейік секіріп. Енді бұл жолы өтуім керек. Оба! Оба! Өтеміз, өтеміз, өтеміз. Өтеміз, достар, өтеміз. Өтеміз, ұятқа қалдырмаймыз. Давай, өт. Опа, опа. Оба. Өтеміз, өтеміз, өтеміз. Оба, әдемі. Достар, өте әдемі өтіп келе жатырмыз. Керемет өтіп жатырмыз. Маған өзіме ұнап жатыр бұл ойын. Сіздер ойнап көрдіңіздер ме? Комментарийге жазыңыздар міндетті түрде. Бұл ойын әзірге маған өте қатты ұнап жатыр. Кәдімгідей миды қатыру керек сияқты бұл жерде. Мына бастық, ой, есік ашылды. Бұл жерде тиындарды алып алып аламыз. Мынаны реген деген басамыз да. Саты не үшін керек бізге? Осы бір жер, бір нәрсеге пайдалану керек сияқты осы. А, міне түсінікті. Бұл сатыны біз төбеге шығу үшін пайдаланатын секілдіміз. Қазір үстіне шығып көрейік сатының. Оба. Давай. Ойбай, тойдырыңыздар достар, мен мүлдем дұрыс емес деп қойдым. Қазір мен мына ключті алып бұзамыз ба сонда? А, жоқ, бұны сәл дұрыстап алайықшы мынаны. Тойдырыңыздар, мына сатыны дұрыстап қояйық, тура астына дәлдеп тұрып, дәлдеп тұрып қояйық. Оба, болды ау деймін. О, почти ровно. Ты не болып кетті мына достар, мен мүлдем түсінбей жатырмын. Оба, о, аштық достар, наконец-то аштық достар. Оба, о, шықтық достар, наконец-то шықтық. Керемет зор келе жатырмыз достар. Бір үйреніп алсақ негізі болады. О, мына мені артқа қарай итеретін сияқты. Ойбай ай, ойбай ай достар, мені артқа қарай итеріп жатыр мынау. Мені өте қатты артқа итеріп жатыр. Қазір мына тиын тебендерді алып аламыз да қазір. Ойбай! А, мен жаңға жағадай жүруім керек еді, сол кезде түспейтін едім. Опа, өйстіп пайдаланып аламыз қазір. Опа, давай. Ойбай, ойбай. Опа, өйстіп пайдаланып аламыз да. Ойбай, достар, мынау өте қиын екен достар. Өте қиын екен. Мен ойынды түсінбей жатырмын. Қиындығына енді айта алмадым. О, былай да өтсек болады екен. Мә, менде күшті идея пайда болды. Былай тұрамыз да, и опа деп жүріп кетеміз. О, тиынды көрдіңіздер ме қалай алғанымды? Керемет алып алдық. Мына тиынды да ұстап аламыз да. Былай қарай өтіп кетеміз, болды. Бар болған осы достар. Опа, өтіп кеттік. О, мына жерде сәл қиындау болатын секілді. Расымен де өте қиындау екен. Былай қарай жүретін секілдіміз. Ой, жоқ достар. Мына жерде қайта қайта құлап қалып жатырмын. Қазір қайтадан көрейік. Оба, оба, давай. Дай, достар, құлап қалып жатырмын, құлап қалып жатырмын, болмай жатыр. Қазір бір үйреніп алайық қазір. Оба, оба, оба. Кәнекей, давай. Жоқ, достар. Чё-то қиын сияқты мынау. Тағы бір рет өтіп көрейік. Оба. Ой, достар, әрең дегенде міндім ау. Ойбай, я енді міндім бәсе. Оба. Осыған да мініп аламыз да тіп-тіке баса береміз достар. Тиындарды алып аламыз да. Енді мә, мынандай трубалардың үстіне жүру деген өте қауіпті достар. Қайталамаңыздар бұны мүлдем. Тиындарды алып аламыз да. Қанекей, аттанайық сапарға болып тұр ғой, короче. Тез-тез тиындарды ұстап-ұстап аламыз да. Мә, керек болса, мына жерде не істейміз? Мүлдем түсініксіз не істеу керек дегені. Мына жаққа қарай шығатын секілдіміз. Онан бас деп тұр. Бастық. Былай қарай шығардық. О, тойдырыңыздар. Ой, мен түсінген бойынша анау буларға тиюге болмайды, ол ыстық секілді. Сол себепті тиюге болмайтын секілді. Қазір тимей өтуге тырысамыз енді. Бізге тиын өте қатты керек болады дейін десем, ой, мақұл достар, тиындарды алмай ақ қояйық. Әйтпесе видео ұзап кететін секілді. А, мынандай тиындарды алуға болатын еді негізі. Ойбай, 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 тойдырыңыздар. Мен басына шығып кеттім ма, тойдырыңыздар. Біз сонда, а, дұрыс, осылай қарай баруымыз керек екен достар. Осылай қарай баруымыз керек екен. Бұны неменеге қостым мен? Стенамен жүруге бола ма? Ойбай, болмайды екен достар. Мен жай ғана тексеріп көрдім. Тексеріп көрдім бәрі. В общем, достар, осы видеоны осы жерден аяқтайық енді. Осы видеоны осы жерден аяқтайық достар. Егер де видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайкты басып жіберіңіздер, колокольчикті қосып жіберіңіздер. Сіздермен болған мен Зеп. Сау болыңыздар.